Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, қайырлы таң, қадірменді жанкүйер. Петропавл қаласы Қуаныш спорт кешенінен тікелей репортажымызды бастап отырмыз. Бұл әйелдер арасында волейболдан Қазақстанның 32-ші чемпионаты. Гардердің асырған добы қарсылас қайтарды. Және Юлиан Байдақтың қысқа көтерген добы Диляра Амангелді қателікке бой алдырды. Алғашқы ұпай Айқара көз командасы еншісінде. Бұл кездесуде 1-0 Диляра Амангелдінің қателігімен басталды. Жәмиле Дәулетхан назарларыңызда. 11-14 Жанель Қоңырованың кезегі. Қарайлы Айқара көз командасы бұлтыр Әлия Баткулдина болды. Бұл команданың сапында Баткулдина қазір жетісудің намысын қорғап жүр. Айқара көздің шабуылы блок-аут. Зайна Мубаракзянова 12-14. Әдемі Тәжіғұлы ойынға қосылды. 14-ші номердегі гардердің орнына Тәжіғұл тосқауыл қою үшін керек, сол үшін де шығарды. Ал мына жерде Мишанинова соққы жасайтын мүмкіндік болған жоқ. Жанель Қоңырова, Жәмиле Дәулетхан, Тәжіғұл байланыстырушы міндетін, өйткені гардер жоқ қой. Қоңырова керемет қиып жіберді Жанель, және бірінші кезең аяқталды. 25-18 Айқара көздің жас арулары таң қалдырды. Таңнан түлен тартты. Тамаша бірінші кезеңді өткізді. Осылайша 25-18 есебімен бірінші кезеңді өз пайдасына аяқтады. Енді көрейік, екінші кезең қалай болатын. Бұл тек қана бастамасы. Қазір бірінші кезеңдегі ең қызықты сәттердің қайталауын көреміз. Одан кейін екінші партияны тамашалаймыз. Представим стартовые шестерки на вторую партию. Байдак на подаче, это понятно. Дәулетхан, Хавалкина, Жесткова, Амангельда, Мещанинова. Ну и Салибекова, Конорова, Гардера, Желтая, Нурбергенова, Убаракзианова. Это старт команды Рустамина Силова. А с брейкового мяча начинает Ертюс. Это Жесткова. 1-0. Отличное для них начало. Байдак вновь на подаче. Смотрим еще раз. Она же адресовала эту передачу. И от блока мяч ушел в аут. Фонорова и Сайлибекова ошиблись. Биек шығарды. Мишанинова қайтарды. Қапталмен. Анастасия Жескова екінші партияның нүктесін қойды. 25-22 жалпы 1-1 екі кезеңді көрдік. Ертіс командасының ойыншылары екінші кезеңде есепті міне осылайша теңестірді. 18-25, 25-22. Енді екінші кезеңдегі тағы да қызықты сәттерді тамашалайық. Сосын үзіліс, үшінші кезеңге кейін назарымызды аударамыз. Начинается третья партия. Начинается она с подачи команды Айқара көз. Ертес. Нет, не смогли. Забить теперь вторая попытка. И здесь шестой зоны. Мяч уходит в аут. Ошибается Винокурова. Стартовая шестерка на третью партию у команды Ходуса. Байдак, Мещанинова, Амангель, Дежесков, Винокурова, Дәулетхан, Силибера. Вот она на ваших телеэкранах. Ну и состав команды Айқара көз. Здесь Убаракзианова, здесь Гардер, здесь Сайлибекова, Конорова, Нурбергенова. Ну и, конечно же, по-моему, это написано адрес. Да, так и есть еще одна ошибка. 2-0. Set point. Шанель аңғайсыз қайтарды. Нурбергенова үшін де шамал нашарлау пас келді. Винокурова блок. Қарсылас жетті. Мына жерде қазандыққа тастаған. Қарсылас дайын. Жесткованың екінші мүмкіндігі. Партия.
партия қадырменді үрірмен есеп 2-1 Ертіс командасының пайдасына. 18-25, 25-22, 25-20. Бірақ соңғы екі партияны Ертіс командасы еншілегенмен тартысты өтіп жатыр. Айқара көздің арулары да осал деуге келмейді. Развивается наш футбол, надеемся, будет развиваться наш волейбол. Женский, мужской, сборная. Переживаем, любим, следим и смотрим за четвертой партией. Сайлибекова не смогла забить. Мещанинова от рук блокирующих еще просит Мещанинова пас. Однако Байдак выбирает направление через зону номер 2. Нужно сейчас Мещанинову в четвертой зоне подключать. Ой, здесь какая ошибка. 1-0. 1-0, Ертес выходит вперед. Смирнова шықты ма, әлде Инина ма? Дарья Инина шыққан. Дарья да жас ойыншы. Осылай енді атмосфераны, аураны сезіну үшін де бапкер мүмкіндік беріп жатыр. Не, Дарьяның алғашқы соққысы дегеніне жете алмады. Тағы да бір мүмкіндік, Инина блок аут. Және матчтағы соңғы ұпайға қазір Ертіс командасының ойыншылары таласын жүргізеді. 24-13 қадырмен жанкүйер Дана Сайлыбекова, алды Айгүл Мүлкібаева, Мария Гардер, Жанель Қоңыровалар қосалық құрамда отыр. Нила Рамангелді шығарды, бірінші қарқын өтпеді, нашары болды. Ал мұнда блок аут, матч аяқталды. Есеп 3-1, маусымдағы алғашқы ойын. Бірінші жеңісті Ертіс командасы еншіледі. Ардақты жанкүйер 3-1 тек бірінші кезеңде ғана Ертіс ұстан шығарып алды. Қалғанын өз пайдасын аяқтады. 18-25, 25-22, 25-20, 25-13, жалпы 3-1. Ходус командасын құттықтаймыз. Алғашқы 3 ұпай Ертістің еншісінде. Енді қазір қайталау керек. Содан кейін біздің трансляциямызда өз мәресіне жетеді. Ал бұдан кейін тағы да бір тартысты кездесу. Тұран мен Алтай командалары арасындағы матч. Сол ойында жолыққанша аман сау болыңыздар.